Елорда жастар бағдарламасы бойынша өтінім қабылдау басталды. Талап сол бұрынғы жасы 35-ке дейінгі мұғалімдер, дәрігерлер, журналистер, мәдениет, спорт, әлеуметтік және коммуналдық қызметкерлер қатысады. Бағдарламаны жүзеге асыруға бұл жолы Астана қаласы әкімдігі мен Отбасы банкі 3 миллиард теңге бөліпті. Бұл жолы бұл қаражат 200-ге жуық қатысушыға ғана жетеді. Несие мөлшерлемесі 5% және ең жоғары сомасы 18 миллион теңге. Өтініштер қатысу нүкте жилфонд кезет сайтында қабылданады. Авторизациядан өту үшін электрондық цифрлық қолтаңба болса жеткілікті, ал үміткерлер балдық жүйе бойынша іріктеледі. Официальный трудовой стаж не менее 1 года. Қатысушы Астана қаласында кем дегенде соңғы бір жыл ішінде тұрақты тіркеуде болу қажет. Әрі жұмыс өтілі бір жылдан кем болмауы тиіс. Отбасы банкінде сатып алатын баспана құнының 10%, яғни 1 миллион 800 мың теңге алғашқы жарнасы бар депозиті болуы керек. Өз атында баспанасы барлар бағдарламаға қатыса алмайды. Егер отбасында бірнеше мүгедек бар болса, онда оның әрбіріне балы септеледі. 60 күннің ішінде пәтер алып үлгермесе, кезектегі балы төмен адамға мүмкіндік беріледі. Бірақ сол 18 миллионның өзі қазір аздық етуі мүмкін. Мұны риэлторлар да айтып отыр. Өйткені 18 миллионға есілдің тек оң жағалауынан болмаса, орталықтан немесе оған таяу аудандардан табыла қоюы қиын. Жалпы баспананы жаңа салынған және екінші нарықтағы тұрғын үйден де ала беруге рұқсат берілген өтініштер 6 маусым сағат 23:59-ға дейін қабылданады. Ол қаражатқа елорданың оң жағалауынан ғана екінші нарықтағы үйді алуға болады. Таңдау көп емес. 10-15 жыл бұрынғы үйлері болғандықтан минустарына көз жұмуға тура келеді. Ал сол жағалаудағы бір бөлмелі пәтерлер 20 миллионнан басталады. Жалпы жылдық пайыздық мөлшерлеме 5%-ті құрағандықтан бұл таптырмас мүмкіндік. Тек санаулы адамдарға ғана жететін өкінішті.